Зейнетақы жинағының бір бөлігін тұрғын үй сатып алуға жұмсау шарасында негізінен екі ірі қаладағы құрылыс компаниялар мен банктер пайда көрді. Ал халықтың баспанаға қол жетімділігі артқан жоқ. Мәжілісмен Айқын Қоңыров үкіметке жолдаған депутаттық сауалында осылай деді. Оның үстіне құрылыс материалдарын шетелден тасымалдайтындар мен отандық делдалдар инвестицияланды. Осы науқан басталғалы пәтер бағасы 8,3% қымбаттаған, соңғы бір жылдағы өсім 22%. Депутаттың айтуынша 313 мыңнан астам азамат зейнетақы жинағының бір бөлігін кәдесіне Осы шараны жалғастыра отырып, жер үй бағдарламасын іске қосу қажет деп санаймыз. Мемлекет сапалы әрі қолжетімді тұрғын үймен қамтамасыз етуге басымдық беру тиіс. Аталған жоба отандық құрылыс материалдары, ілеспе тауарлар мен қызметтердің сапасын арттыруға бағытталған шаралармен де қолдау табуы керек.